Жамбыл облысында соңғы 5 тәулікте 2,5 мың рет жол ережесі бұзылған. 30 шақты адам көлікті мас күйінде басқарса, мұнға тарта жүргізуші жылдамдықты шамадан тыс асырған. Сонымен қатар қауіпсіздік белбеуін тақпаған 600 рөлде отырып телефонмен сөйлескен 300-дей азамат жауапқа тартылды. Жол ережесіне бағынбаған жүргіншілерді де табылды. Рұқсат етілмеген жерден өткен 100-деген тұрғынға ескерту беріліп, әкімшілік хаттама толтырылды. Алайда осындай ескертулер мен түсіндіру жұмыстарына қарамастан өңірде жол көлік оқиғасы 8%-ға артып отыр. В целях повышения транспортной дисциплины. Бұл іс-шараны жол көлік оқиғаларының алдын алып, жүргізушілердің жауапкершілігін арттыру мақсатында ұйымдастырып отырмыз. Мұндай акция республикалық деңгейде жылына 4-5 мәрте өткізіліп тұрады. Бұл қайғылы оқиғалар санын барынша азайтуға айтарлықтай септігін тигізеді.